Сәлеметсіздер ме? Мен Макатова Қарагөз Артуровна, Қостанай педагогикалық колледжінің бастауыш білім беру мамандығы бойынша 4-ші курс студентімін. Қазіргі таңда біз Платонсыз бағдарламасы арқылы қашықтықтан білім алып жатырмыз. Сіздерге өзімнің 2-ші сыныптың жаратылыстану пәніне арналған дыбыстар қандай болады тақырыбы аясында бейнесабағымды ұсынбақшымын. Сәлеметсіздер ме, балалар? Тағы да, көңіл-күйлеріңіз қалай? Бүгінгі сабаққа дайынсыздар ма? Ендеше сабағымызды бастамас бұрын, тақтада берілген өлең шумақтарын барлығымыз бірге оқиық. Өмір қандай көңілсіз, дауыстарсыз, дыбыссыз, әнсіз, күйсіз, шуылсыз, айналамыз сұрақсыз. Әр дыбыстың мәні бар. Мәнін тауып, ұғып ал. Жарайсыңдар, балалар. Ендеше, бүгінгі сабағымыздың тақырыбын анықтау үшін тақтаға назар аударайық. Мюнстенбек әдісі арқылы тақтада берілген жасырынған сөздерді табу арқылы бүгінгі сабағымыздың тақырыбы анықталатын болады. Ендеше, сіздерге ойлануға 15 секунд уақыттай беріледі. Жарайсыңдар, балалар, ендеше бүгінгі сабағымыздың тақырыбын барлықтарында анықтаған боларсыздар. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы дыбыстар қандай болады. Ендеше бүгінгі сабағымыздың мақсаты мен дыбыстарды қаттылығы бойынша жіктей аламын. Ендеше дыбыс, дыбыс ұғымы, дыбыстардың қаттылығы туралы мәліметтермен танысу үшін Білімленд.кз сайтына бейнеленген бейнебаянға барлығымыз бірге назар салайық. Дүние дыбысқа толы. Мәшине сигналдады, кей түрді, телефон шырылдады, маса зыңдады. Неге біз мұның бәрін естейміз? Дыбыс қалай жасалады? Және құлағымыз ұстай алмайтын дыбыс бола ма? Алдымен дыбыстың өзін талдап алайық. Бізге камертон аспабы көмекке келеді. Музыкамен айналысатындарға ол жақсы таныс. Сол бойынша аспаптарды күйіне келтіреді. Егер оның екі бос жағын соғып қалсаң, камертон дыбыс береді. Қалайша темір аспап кенеттен ән салып қоя берді. Мәселе мынада. Камертонды соққан кезде онда әлсіз діріл байқалады. Ауаның газ молекулаларынан тұратыны белгілі. Оларға дірілдеген камертон түрткі болады. Молекулалар бір-бірімен соқтығыса отырып қозғалады. Бұл жалғасып кете береді. Міне, сізге дыбыс толқыны. Айтпақшы, гитараның шегі де солай. Біз түртсек болды, ол дірілдеп ауа молекулаларын итереді. Ал олар әрі-бері итерісіп, ары қарай үздіксіз кете береді. Жарайсыңдар, балалар, ендеше бұл бейне баяннан түсінгендеріңізді сіздер оқулықтағы мәліметтерге қарап талдауымызға болады. Біздің дыбыс аспабын естуіміз ол музыканттарға өте таныс, яғни камертон аспабымен байланысты екен, балалар. Ал дыбыстардың дыбыс жиілігі ұғымдарын біз күнделікті өмірде құстардың ызыңдағанынан, адамдардың сөйлегенінен, жапырақтың тырсылынан, тағып да басқа дауыстардан байқай аламыз. Ендеше, бүгінгі сабағымызға қатысты сөздерді үш тілде атап өтейік. Мен айтайын, сендер менің артымнан қайталайсыңдар. Дыбыс, звук, саунд. Акустика, акустика, акустикс. Тағы да бір рет қайталайық. Дыбыс, звук, саунд. Акустика, акустика, акустикс. Жарайсыңдар, балалар. Енді оқулықтағы мәліметке назар аударайық, барлығымыз бірге жаратылыстану оқулығын ашамыз. Яғни, бұл жерде стадион, адам, көп жүретін көше қиылыстарында би алаңдарының қатты дыбыстарды естуге болады. Ал театр, аурухана, кітапханада бәсен дыбыстарды естуге болады. Алған мәліметтерді бекіту үшін Қожа Насырдың қалташалары.
балалары ойынын ойнайық. Сендерге балалар осы жерде табиғи дыбыс көздері және жасанды дыбыс көздері атты екі қалташада берілген болатын. Сендер аталған дыбыстарды бейнелеген суреттерде табиғи немесе жасанды дыбыс көздеріне жататына байланысты салуларын қажет. Ал ендеше бұл тапсырманы әркім өз бетімен орындасын. Жарайсындар балалар, яғни бұл жерде бізде Қостанай вокзалынан Қазақстан темір жолынан шығатын дыбыс ол бізде жасанды дыбысқа жатады. Неге? Себебі бұл жерде бізде біз қандай дыбысты ести аламыз? Дұрыс, пойыздың дыбысын ести аламыз. Екінші, аттың шабысы ол табиғи дыбыс көздеріне жатады. Домбыраның дауысы бізге жасанды дыбыс көздеріне жатады. Жарайсындар. Құлақ қаптан шығатын дыбыс бізде жасанды дыбыс көздеріне жатады. Найзағай бізде табиғи дыбыс көздеріне жатады. Жаңбырдың жауы табиғи дыбыс көздеріне жатады. Және де ысқырықтың естілуі бізде жасанды дыбыс көздеріне жатады. Себебі ол адам қолымен жасалған заттан шығып тұрған дыбыс болғандықтан. Жарайсындар балалар, бір-бірімізге шапалақтап қояйық. Құрметті достар, біз бүгін 2-ші сыныптың жаратылыстану пәнінен дыбыстар қандай болады бейне сабағын тамашалаған боларсыздар. Назарларыңызға рахмет.